Төрт жылдықтың дүбірлі додасын ғаламшар тұрғындармен бірге қазақ елінің жанкүйерлері асыға күтіп отыр. Олимпиаданың әр сәтін Хабар телеарнасының көрермендеріне тәжірибелі спорт комментаторлары қалт жібермей жеткізетін болады. Әріптестеріміз дода алдындағы дайындықтарын тағы бір пысықтады. Кез келген спорттық ойындар көрсетілімінің сәтті өтуі комментатордың жұмысына тікелей байланысты. Хабар телеарнасы Риодағы спорт мерекесінің сән-салтанатын көрерменге лайықты жеткізу үшін кәсіби комментаторларды таңдады. Біздің спорт комментаторлары тек қана спорт аренасында болып жатқан дүниені жеткізуші ғана емес, ондағы қалыптасқан оқиғаны белгілі бір жағдайды талдап таразылайтын сарапшы деңгейінде болады. Бірінші кезекте спортты бес саусақтай білетін мамандар іріктелді. Сонымен қатар сөйлеу мәнері жатық, спорт алаңындағы тартысты бәсекені бас қасында жүргенде жеткізетін қабілеті бар жүргізуші таңдалды. Олардың арасында спорттық жарыстарды көрерменге жеткізуде тәжірибесі мол Жандос Айтбай да бар. Ол 2004 жылғы Афина ойындарынан бастап 5-1 олимпиаданы жүргізген. Олимпиада ойындарының дүбірі жақындаған сайын бізде спортшылар секілді қобалжаймыз. Өйткені қаншама сан мыңдаған жанкүйерлер күтіп отыр. Қаншама көрермендер көгілдір экранға көз тігеді. Сондықтан бұл олимпиада ойындарының жауапкершілігі өте жоғары. Жанкүйерлерге жеткізер жағымды жаңалықтарымыз көп болсын деймін. Көрерменмен спортшылар арасына көпір болатын комментатордың бірі Ермұхамед Мәулен. Ол 2014 жылы дәл осы Бразилияның атақты Маракана стадионында футболдан әлем чемпионатының финалын жүргізген. Кішкене жинаған тәжірибем бар. Және оның үстіне Бразилияда болғанмын. Тура Бразилиядағы стадиондағы атмосфераны шамамен былай сезініп тұрмын. Олимпиада ойындары олар үшін, Бразилия халқы үшін қандай маңызға, мағынаға ие екендігінде түсінемін. Ашылу салтанаты бұрын соңды олимпиада ойындарында болмаған бір керемет шоуға ұласатындығына мен өз басым сенімдімін. Хабарда Риодан алғашқы көрсетілім тамыздың 5-нен 6-сына қараған түні болады. Көрермен 4 сағат 55 минутта олимпиаданың ашылу рәсімін көре алады. Жалпы телеарнамызда олимпиадалық ойындардан 200 сағат хабар таратуды жоспарлап отырмыз. Бәріміз бірге отырып қазақстандық спортшылардың үлкен жеңістеріне куәгер боламыз деген үміттеміз. Жеңіске бірге жетейік. Гүлжан Көленқызы, Ерлан Шалбаев, 24 KZ.